Адамды адам түсінбеу бір ақырет, ойлы жас түсініпсің, рахмет. Рахмет, жассың ғой, жалыны мол және де қуаты көп. Дәл осылай ақиық ақынның жырына арқау болған қуаты көп, жалыны мол жас достар, армысыздар? Мұқағали Мақатаевтың 91 жылдығына әділдік пен адалдық, отансүйгіштік пен елге деген құрмет сезіміне негізделген шығармаларына арнаймыз. Қазақ поэзиясына ерекше құбылыс әкелген, аспан таудың ақиық ақыны аталған Мұқағали ақын Елшенбүйрек тауының баурайында қасиетті Қарасаз ауылында 1931 жылдың 9 ақпанда дүниеге келген. Поэзия махаббаттан басталып, парасаттан аяқталуы тиіс деген Мұқағали ақынның өлеңдері ең әуелі адамдарды адалдыққа, тазалыққа, мейірімді болуға, жас ұрпақты отанды сүюге, туған жерді құрметтеуге, ана тілімізді ардақтауға, қарттарымызды қадірлеуге және дәл осындай бейбіт күннің қадірін білуге шақырады. Қазақстан, пай ардағым-ай, сен менің шолпанымсың жанған ұдай, өзіңде өмір сүрген қандай бақыт, өлмейтін махаббатым, арманым-ай. Мұқағалидың осы өлеңін оқыған кез келген адамның жүрегінде өзінің туған жеріне, байтақ отанына, қасиетті атамекеніне деген перзенттік сезімінің оянбауы мүмкін емес. Мұқағали Мақатаев, арыз жазып кетейін. Бүгін менің туған күнім, ойпыр-ай. Мына адамдар неге жатыр тойламай, банкет жасап берер едім өзім ақ, Тәңірдің бір жарытпай-ақ қойған-ай. Мына дүние неге жатыр үндемей, алаулатып тойдың шоғын үрлемей, құшақ гүл шоқтарын лақтырып, мынау шапан, мынау атын міндемей. Мына жұртқа жақпадым ма әлденеп, бекер өмір сүргенім бе әлденеп, халқым сенің қасиетіңді білем деп, бос өмірім өтті мекен әуремен. Айтамын деп қуанышым мұңымды, басқарнаға бұрдым бәлде жырымды, мен бәрібір өзіңменен бір болам, өзегіңнен тепсең дағы ұлымды. Тойланбаса тойланбасын етейін, той көрмей-ақ, сый көрмей-ақ өтейін. Қаламымды берші маған бәйбіше, болашаққа арыз жазып кетейін. Көрер едің, шаламым ба, отпым ба, білер едің, ақынмын ба, жоқпын ба, кектендірген хан жәңгір де жоқ мұнда, кектенетін Махамбетте жоқ мұнда. Түсінерем, езбін бәлде, ермін бе, байқар едім, артықпын ба, кемім бе, мен Спартак бола алмадым не шара, сенің өзің Цезар болып көрдің ба. Сырым досы, жырым досы алдың да, байқашы бір, бықсыдым ба, жандым ба, махаңдар жоқ, махаңдардың сарқыты, Мұқағали Мақатаев бар мұнда. Мұқағали Мақатаев, ана сен бақыттысың. Ана сен бақыттысың, жыламағын. Жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңіріңнен мен едім ғой сұрағаным, сондықтан жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын. Өлмеймін, мен өзіңдей асылданмын. Таусылып өз-өзіңнен шашылмағын, байырға берекеңді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа, өзің кебір топ басып тоз басыма. Екі жыр жазсам саған бірін арнап, ана деп жаздым ылғи сөз басына. Тәңірім кеше көрсін кесірінді, аспанға жазам сенің есіміңді. Екі жыр жазсам саған бірін арнап, ана деп жаздым ылғи сөз басына. Мұқағали Мақатаев, үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқын менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тілімнен тілімдедім. Кей-кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем. От сөнген жалғанда жанарсың ба, ойланбай-ақ келдағы отау менен. Түтін түтет өсірбі көгере бер, немерелер көбесін шөберелер. Жадыңда ұста жақсылық күтпегейсің, от емес от сұрасаң меннен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан, Атырау, Алтай арқа, Алатауға. Құста болғым келмейді, қанатым бар күмістен жаратылғанмын. Сәби болғым келеді, сәби болғым, мына өмірден хабарсыз жаңа туған. Отта болғым келмейді, жылуым бар, керек бе жылыныңдар. Әлди болғым келеді, әлди болғым, күн сәулесі ойнақтап тұлымында, отыратын анасы құлымында.
Мұқағали Мақатаев, елім барда, не сыйлайды, не береді келер күн. Не де болса тірі тұрсам көрермін, желідегі құлынымын мен елдің, көгендегі қозысымын мен елдің. Не сыйласын, несін берсін ел маған, тұрсақ екен елімде аман, мен де аман. Таулар менің таусылмайтын бақтым, ал арысым ұлан ғайыр кең далам.